Кезек мәдени жаңалықтарда. Өнерлі елдің өресі бейік, мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернатының мұғалімдері осы ұранды ұстанып, өнерлі ұстаз 2014 фестивалін өткізді. Облыстық білім басқармасының ұйытқы болуымен ұйымдастырылған байқауда 30-ға жуық жас маман бақсынады. Бұл байқау бұрынғыдан өзгерек, себебі мұнда еңбек жолын енді ғана бастаған жас ұстаздар сынға түсті. Осымен 17-ші жыл ұйымдастырылып отырған дәстүрлі өнер бәсекесі алдымен қатысушылардың шағын шығармашылық көрмесінен басталды. Әдемі әдіп келіп, айрықша кескінделген ұлттық бұйымдар ерекше бағаланды. 8 жыл бойы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен дәріс оқып жүрген Ләззат Әбілова да сайысқа жан-жақты дайындықпен келіпті. Өнерлі ұстаз деп айтып тұрғандай, ұстаздар жаңағы 8 қырлы бір сырлы дейміз ғой, барлық жағынан жан жақты болуымыз керек, әртіс де болуымыз керек, сабақты да бере білуіміз керек. Балдармен жан жақты өнерге де сурет десе сурет салуымыз керек, ән айту, би билеу. Барлық жағынан жан жақты болуымыз керек. Облыстық өнер байқауында қатысушылар 5 кезең бойынша білімі мен біліктілігін сарапқа салды. Жиналған қауымға өзін өзі таныстырды, тосынан қойылған сауалға жауапты тапты. Мұнан соң мың бұралған бишілер, әсем дауысты әншілері бар сахна төрінде өз өнерлерін көрсетті. Осылайша ұстаздардың рухани шығармашылығын дамытуды мақсат еттік, дейді байқау ұйымдастырушылары. Бұйымдарын өте жоғары деңгейде қорғайтын болса, және оның соны қорғауға деген сөзбен, оймен, мимен жеткізу, одан кейін үстіндегі киім үлгісі бәрі сарапқа салынады. Басқа мамандыққа қарағанда ұстаз деген көпшіліктің алдында жүретін жарқын болашақ деген сияқты жарқын жүретін ұстаз болуға тиісті. Фестиваль қорытындысы бойынша білімі мен білігіне өнер сай жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен арнайы дипломдар табыс етілді. Ал мыңнан жүйрік шыққан өнерлі ұстаз республикалық деңгейде облыс намысын қорғайтын болады. Сымбат Баймырзаева, Абай Құралбаев, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат.